Шымкентте кезекті жол апаты күндіз тіркелді. Республика даңғылының бойында 3 бірдей автокөлік соғысып қалған. Қазығұрт шағын ауданынан келетін жерасты өткеліне жақын жерде BMW, Mercedes және Toyota көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, 3 автокөлікте бір бағытта жерасты өткелінен Республика даңғылы бойымен Айберген көшесін бетке алып келе жатады. Ең алда Mercedes, одан кейін BMW, ал ең соңында Prado көлігі. Mercedes көлігі жүргізушінің айтуынша, өз бағытымен кетіп бара жатқан кезде артынан келіп BMW соққан екен. Мен анау Mercedes-те келатыр едім. Өзім жолыммен мына екінші паласамен жұмысқа қарай кетіп бара жатыр едім. Мына жақтан артымнан мына BMW келіп мені ұрды да, ұрғаннан кейін мені айналдырып жіберді. Мен уже растерялса да, я думал уже, блин, меня точно перевернет, блин. Он сам тоже вот так перевернулся, били и на джип ударился. И все, весь, вот то, что я прямо ехал, а сзади вот такой удар, блин, я растерялся, блин. Меседесті соққаннан кейін BMW көлігі айналып барып, артта келе жатқан Toyota-ны соғады. Меседес жүргізушінің айтуынша, BMW-ның ішіндегі адамдар жол апаты болғаннан кейін қашып кетіпті. А водитель избежал. Трое пацана было, пока я себе этот самый, пока я сообразил, блин, а смотрю, водителей нету. Абырой болғанда, бұл жол апатынан адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Дегенмен, үш көлікке едәуір материалдық шығын келді. Қазір полиция қызметкерлері оқиға орнынан қашып кеткен жүргізушілерді іздестіріп, кімнің кінәлі екенін анықтап жатыр. Тағы бір жол апаты Жібек жолы даңғылының бойында тіркелді. Мұнда Chevrolet және Mercedes көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, екі көлікте бір бағытта Chevrolet алда, ал Mercedes көлігі артында келе жатады. Сөйтіп қалай болғаны белгісіз, Mercedes көлігінің жүргізушісі Jeep көлігінің артынан кеп соғады. Одан кейін жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіндегі жарық шамының бағанасын соққан. Осы жол апатының салдарынан екі көлікке едәуір материалды шығын келді. Әсіресе Mercedes көлігінің тұмсығы қатты қираған. Оған қоса мемлекеттің мүлкі де бүлінді. Абырой болғанда адамдар ауыр зардап шеккен жоқ. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келіп, жол апатының қалай болғанын анықтап жатыр. Енді бүлінген автокөліктер ақылы айып тұрағына жеткізіліп, осы жол апаты бойынша әкімшілік іс қозғалады. Арыс қаласында кешенді оқу-жаттығу өтті. Аудандық әкімдік, төтенше жағдай комиссиясы, авариялық құтқару қызметтері мен өрт сөндіру құрылымдарының төтенше жағдай болғандағы іс-әрекеттер дайындығын бағалау негізгі мақсат болатын. Кешенді оқу-жаттығу практикалық іс-шараларды пысықтау бойынша бірнеше кезеңнен тұрды. Оған жергілікті халық пен жауапты мекеменің мамандары толық қатысты. Оқу-жаттығуды ұйымдастырушылар бұл арнайы іс-шара ойдағыдай өтті деп отыр. Тыңдаңыздар, орталық көшелерді тосқауыл қойылсын.